Ассаламу алейкум, ТДК Қырғы арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Жаңа оқу жылының басталуына санаулы күн қалды. Ел арасында салтанатты жиын күнтізбеде жексенбеге келгендіктен күн ауысуы мүмкін деген сыбыс тарап, төртінші билік өкілдері өкілетті органынан ойда жүрген сұраққа жауабын алды. Атырауда балабақша кезегіне тұрудың бірыңғай базасына тұрғындар наразы. Айтуларынша пилоттық жобаның осал тұстары көп. Биыл ішінде айынан бастап облыстың су айдындарында 1 миллион 300 мыңға жуық шабақ құтқарылған. Жаңа оқу жылының басталуына санаулы күн қалды. Ел арасында салтанатты жиын күнтізбеде жексенбеге келгендіктен күн ауысуы мүмкін деген сыбыс тарап, төртінші билік өкілдері өкілетті органнан ойда жүрген сұраққа жауабын алды. Бектеновте білім күні мектептің құрылысы аяқталмаса, мәселе майшаммен қаралатын жеткізді. Бейсенбаев басшылық ететін министрліктен оқу жылындағы өзгерістерді Аружан Ғайнолла баяндайды. Үкімет отырысындағы басты мәселе мектептерді жаңа оқу жылына дайындау. Шенеуніктер бұл тақырыпта үнемі баяндама жасаса да, Бектенов назар аударған проблемалық мәселелер қатарында Қарағанды, солтүстік Қазақстан облыстары мен Ұлытау облыстарына қатысты 18 мектептің жоспарланған жөндеу жұмыстарының тек 30% орындалу мәселесі де бар. Бірқатар өңірлерде кейбір оқу орындарының дайындығы алаңдаушылық туғызады. Атап айтқанда, жаңа оқу жылына дейін үлгермей қалу қаупі жоғары білім ошақтарының жетеуі Ақтөбе облысында орналасқан. Құрылыс жұмыстары негізсіз созылып кетті. Осы бағытта барлық күш-жігерді біріктіріп, объектілердің белгіленген мерзімде тапсырылуын қамтамасыз ету қажет. Жалпы, 1 қыркүйекте мектепке 3,9 миллион бала барады. Оның ішінде 360 мыңы 1 сынып оқушысы. Бүгінгі таңда өңірлерде оқулықтармен қамтамасыз ету 90% құрайды. 25 тамызға дейін барлық өңірлер оқушыларды оқулықпен толық қамтамасыз Әкімдіктер тегін тамақтануды ұйымдастыру үшін қажетті қаржы бөліп, 1 қыркүйектен бастап 1,7 миллион оқушы тегін тамақтанады. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 100 мың балаға артты. Оқу ағарту министрлігі мектептердің дайындығы туралы айтты. Бүгінгі таңда республика бойынша 7859 мектеп жұмыс істейді. Оның 6387-сі жақсы жағдайда. Дегенмен, аймақтарда күрделі жөндеу жүргізуді қажет ететін әлі де 1290 мектеп бар. Әсіресе Жамбыл, Павлодар, Ақмола және Түркістан облыстарында ең үлкен қажеттілік байқалады. Бұл мәселені 27 жылға дейін шешуді жоспарлау қажет. Сонымен қатар, 280 мектепте жайлы оқу жағдайын жақсарту үшін қазіргі уақытта жөндеу жұмыстары жүргізілуде. 222 мектепте күрделі жөндеу жұмыстары оқу жылының басына дейін аяқталады. Кестеден артта қалу қаупі Қарағанды, Алматы, солтүстік Қазақстан және шығыс Қазақстан облыстарында. Сондай-ақ Алматы қаласында қосымша 15 нысан бойынша анықталып отыр. Су тасқыны салдарынан зардап шеккен білім беру нысандары бойынша қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде. Жайлы мектеп ұлттық жобасын іске асыру аясында соғылып жатқан мектептердің 20-сы мерзімнен бұрын ағымдағы жылдың 20 тамызына дейін іске қосылады деп күтілуде. Жалпы 24 жылы 536 мың жаңа оқушы орнына арналған 302 мектепті пайдалануға беру жоспарланып отыр. Бұл шаралар биылғы оқу жылында 92 үш ауысымды және оқушы орны тапшылығы бар 249 мектептердің проблемаларын шешуге бағытталып отыр. Аружан Султанова, Эльмира Рахмешова, Нұрлан Шамғонов, ТДК, ТДК телеарнасы. Атырауда балабақша кезегіне тұрудың бірыңғай базасына тұрғындар наразы. Айтуларынша пилоттық жобаның осал тұстары көп. Ақпараттық базадағы шикіліктер мен ақаулардың кесірінен кезекке тұруда қиындыққа тап болып отыр. Қараша былай тұршын бірыңғай базаға жеке балабақша иелері де қарсы. Жаңа жүйенің кесірінен олар бөбекжайға бүлдіршіндерді қабылдай алмай отыр. Өңірдегі әріптестеріміз тарқатып айтсын. Ата-аналар мен жекеменшік балабақша басшылары кезекке қоюдың бірыңғай базасына қарсы. Олар осындай наразылықпен облыстық әкімдіктің алдына жиналды. Айтуларынша пилоттық жоба шикі, ақпараттық база әлі қалыптаспаған. Жүйенің жетілдірер тұсы көп. Жалпы бұл жоба мектепке дейінгі ұйымдарға орындарды бөлу кезінде сыбайлас жемқорлықты болдырмау мақсатында әзірленген. Бірақ соған қарамастан делдалдардың заңсыз қызметіне жүгінетіндер көбейген. Олардың қызмет құны мамен 50 мың мен 100 мың теңге аралығында. Бұл ретте 6 баланың анасы Рысбике Нұғыманова жобадағы шикіліктің кесірінен кезектен шығып қалғанын айтады. Мен біз дейтін документтерін бәрін дайындап, индигоға салғаннан кейін
бүкіл документті жүгітті, садикке қабылдады. Сосын барып, қол қоюға келгенде, уже, сіз уже ана многодетный санатына жатпайсыз деген не келді? Ответке. Иә, алып тастаған. Алты балам бар. Алтыншысы кеше июнь айында 13-ге, 18-ге толды. Сондықтан мені көпбалалы ретінде санаттан алып тастаған. Бірақ мен 5 балам бар артында. Ол санатқа мен қалай жатпаймын? Ал жекеменшік балабақшалар ата-аналар баласын тіркей алмаған соң жұмысын бастай алмай отыр. Бұрынғы бірыңғай кезек ембей тұрғанда біз бірінші үйінен бастап ешқандай жаңағы осындай даудамайсыз өзінің кезегімен балаларды қабылдап отыратымыз. Осы жол июнь айы біз балалар шығарып тастадық, күттік. Июль айы күттік. Екі ай 60 күнді жоғалттық. Бізде үлкен проблема қазір осы балабақшаға балаларды уақытылы алмағандықтан біз өзімізге балалардың жаңағы қызметкерлерінің жалақысын уақытылы бере алмай отырмыз. Бұл жағдайдан облыстық білім беру басқармасының өкілдері де хабардар. Тиісті министрлікке ұсыныс айттық дейді олар. Бұл проблемалық мәселелер бойынша министрлік хабардар. Қазіргі уақыт, дәл қазіргі уақытта бізде Zoom менен жиналыс өтіп жатыр. Сіздердің сұрақтарыңызды біз тағы да қойып отырмыз осы жерде. Сондықтан мәселелердің барлығы да біртіндеп шешіліп жатыр деп отыр. Бұл пилоттық жоба болғандықтан әрине жаңағыдай қиыншылық тұстар болады. Осыған орай түсіністік танытуларыңызды сұрап отыр. Қазір біртіндеп проблемалар шешіліп жатыр. Ашуға булыққан ата-аналар мен балабақша басшыларын кейін облыс әкімінің орынбасары Жаслан Бейсенбиев қабылдады. Арыз шағымдарын тыңдаған соң ол уақытша шешім жолын ұсынды. Яғни жаңа жүйе реттелгенше атыраулықтар бұрынғы Индиго порталы арқылы жұмыс істей бермек. Жарқынай Қанатова, Ақылбек Кертаев, Каспия Ньюс, арнайы ТДК 42 каналы үшін. Батыс Қазақстан облысында шабақтарды құтқару жұмыстары жүргізілуде. Өңірде қарғын су басқан өзен жайылмаларында тұқы, көксерке, қарақұйрық және басқа да балық түрлері мекен етеді. Су деңгейінің төмендеуі салдарынан шабақтардың бір бөлігі өзенде қалғаны құрлықта қалып қырылып жатады. Осыған жол бермеу мақсатында Ақжайық балық инспекциясының мамандары балықтарды құтқару шараларын қолға алады. Бұл жұмыста жеке туғандардың иелерде жүргізу керек дейді балық инспекциясы басқармасының қызметкерлері. Биыл шілде айынан бастап облыстың су айдындарында 1 миллион 300 мыңға жуық шабақ құтқарылған. Қазіргі таңда айтарлықтай күнделікті жұмыстар жүргізіліп жатыр, және де барлық су айдындардағы шабақтарды құтқару мейлінше жүргізіліп жатыр. Олардың барлығын құтқару мүмкін емес, дегенмен максимальный түрде құтқаруға тырысып жатыр. Және де осы облыс тұрғындары және азаматтарды сондай фактілер тіркелген кезде бізге хабарлауына және хабардар етуге және ақпаратты беруге шақырамыз. Қазіргі таңда ауылдар мен елді мекендер күн санап көркейіп келеді. Соның бірі Шалғай ауылы. Енді міне көшелеріне жол салынса, бүгінде әлеуметтік осал топқа жататын отбасыларға кезекпен берілетін үй құрылысы басталды. Толығырақ Дана Қилыбайдың бейнематериалында. Бүгінгі күні Шалғай ауылында 220 үй мен 686 адам тұрады. Ауыл тұрғындары барлық жағдаймен қамтамасыз етілген. Ауылішілік жолдар салынған, жарық бағаналары орнатылып, сонымен қатар әлеуметтік осал топқа жататын отбасыларға кезекпен берілетін үй құрылысы басталды. Басты мақсат ауылды дамытып, халық санын көбейту. Общий площадь домов составляет. Үйдің жалпы ауданы 80 шаршы метрді құрайды. Бұл үйде зал, жатын бөлме, балалар бөлмесі, ас үй бар. Салынып жатқан үйлер орталыққа жақын орналасқан. Жақын жерде балабақша, мектеп, ауылдық клуб бар. Жақында жаңа жолдар салынып, ауылымыз күннен күнге көркейіп жатыр. Жас отбасыларды, мамандарды күтеміз. Естігенді емес, көргенді баяндаймыз. Бұл Вера Кабанкина. Шалғай ауылына қоныс тепкеніне 44 жыл болған. Тұрғындардың көңіл күйі жақсы, себебі көптен күткен талап тілектері орындалды дейді ол. Раньше, конечно. Бұрын біздің үйлерде газ болған жоқ, пешпен жылытатын едік. Қазір әр үйде газ бар, су өткізілді. Енді биыл қуанышқа орай жол салды. Ауыл тұрғындарымен кешкі серуенге жиі шығып тұрамыз. Бұған дейін көшеге шығу мүмкін емес болатын. Енді міне жаңа үйлер салынып жатыр. Дәл қазір құрылыс жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Қолданысқа қашан берілмек? Шалғай ауылында шілде айының 10-да басталған 6 үйлік құрылыс үйі басталды. Жоспар бойынша қыркүйек айының аяғында тәмамдалуы тиіс. Үй 3 бөлмелі 80 квадратты. Ауылға көңіл бөлу және оның жағдайын жақсарту мемлекеттік мәні зор іс. Дана Қилыбай, Марлен Исқалиев, Марсель Шахиев, ТДК 42 телеарнасы.
Маусым айында жеке тұлғалардың банкроттығы туралы заңнамаға өзгерістер енді. Несиесін бір жылдай төлей алмай жүрген жандар онлайн түрде банкроттыққа өтініш бере алады. 2024 жылдың 1 шілдесіне дейін 300-ден астам адамнан арыз келіп түсіпті. Жеке тұлғалардың банкроттығы жайлы экономистердің пікірі қандай? Толығырақ сюжетте. Өткен жылдан бастап несиесін өтей алмай жүрген жандардың қарызын кешіру үшін жеке тұлғаның банкроттығы қабылданды. Былтыр мемлекеттік кірістер департаментіне 3000-нан астам өтініш келіп түскен. Биыл 1 шілдеге дейін 316 батыс қазақстандық өзін банкрот деп жариялап 418 миллион теңгеден астам берешек қарызы кешірілген. 12 айдың көлемінде борышын төлемеген жандар онлайн түрде өтініш қалдыра алады. Алайда жеке тұлғаны банкрот деп жариялау үшін түрлі кедергіге тап болатын. Қарызын өндіре алмай жүрген кредиторлар 5-10 теңге төлеп арыз жазған адам көмек қағылатын еді. Мұндай жағдайлар ескеріліп, жаңа өзгерістерге сәйкес төлем сомасы бір айлық есептік көрсеткіштен аспаса саналмайтын болды. 24 жылдың 19 маусымында Қазақстан Республикасы азаматтарының төлем қабілеттілігін қалпына келтіру және банкроттығы туралы заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасының заңына қол қойылды. Бұл енгізілген түзетулер 2024 жылдың 25 тамызынан бастап күшіне енеді. Экономистер банкпен түрлі микроқаржы ұйымдарға қаржы жандардың банкроттыққа иек артпаған дұрыс деген пікірде. Бүгінгі күні қарыздың қамытынан құтыла алмай жүргендер ертең ақ табысты болуына мүмкіндік көп. Сол кезде мемлекеттік бағдарламаларға қатысып, кәсіпкер ретінде кредит ала алмайды. Қаржыны алушы ойланады, егер де мен болашақта төлей алмасам, соңы немен аяқталатын біледі. Ал қаржын беріп жатырған субъект ол тоже ойланады, себебі ол төлем қабілеті төмен болған жағдайда оның қаржысы қайтарылмаса белгілі бір деңгейде оған шығын келеді, және ол ешқашан қайтарылмайды. Бұл банкрот болып жариялағаннан кейін, және тағы бір қаржылық сауаттылық алып келеді деп тұрған себебі қаржыны алған, несие алған субъект ол өзінің төлем қабілетін қалпына келтіру үшін сотқа жүгіне алады, және оны белгілі бір деңгейде қалпына келтіру үшін де шараларды өткізе алады. Экономистер қаржылық сауаттылыққа үйреніп, адам өзіне жауапкершілік алып үйренуі керек дейді. Үкімет те тұрғындардың қаржылық сауаттылығын арттыру үшін қарызсыз қоғам сынды бағдарламаларды қабылдап, университет пен мектеп қабырғасынан бастап білім беруді қолға алды. Сауат ашуға арналған бағдарламалардың нәтижесі келешекте өз жемісін береді. Ажар Хамитова, Марлен Скалиев, Олег Писаренко, Нұрлан Шамгонов, ТДК-ғыр Екатерарнасы. Батыс Қазақстан облысы Бәйтерек ауданы Мичуринге қарасты Асан 2 шағын ауданының тұрғындарында жарықтандыру мәселесі шешілмеген. Су мен жол жайынан бөлек ауданның бірнеше атауы бар. Тұрғындар кімнен көмек сұрарын білмейді ал. Толығырақ әріптесім Айнұр Төреғалиқызының бейнесюжетінде. Шамамен мұнда 200-ге жуық үй бар. Бәйтерек ауданына қарасты бұл шағын аудан тұрғындарының айтуынша елді мекен Асан 2 деп аталады. Ал енді бір тұрғындар шағын аудан дейді. Атауын нақты білмейтін халық тұрғылықты жеріндегі жол мен жарық мәселесі шешімін тапса дейді. Мұнда қыс пен күзде және көктемнің қолайсыз ауа райында қалаға қатынау қаншалықты қиямет екенін айтып жеткізе алмады. Тіпті жедел жәрдемнің өзі көшеге кіре алмай кері бұрылатын көрінеді. Ешқандай жол да жоқ, не де жоқ. Осы жерде аларда айтты, жол болады деді. Одан мектеп салынады, садик болады деді. Оның пока ешқандай жоқ. Енді деген алдында кематқа барған екен, чечене петелет ешқандай не болмайды депті. Халық өздерінің тұрғылықты жерлерінің қалай аталатынын білмейді ал. Мұнда мектеп, балабақша, медициналық пунктісінде әлеуметтік нысандар салынбаған. Сол себепті елді мекеннің атауын да шешіп алу өзекті проблема. Негізі қараңыз, бізде аты көп. Мысалы, біз кейде Асандыва деп шақырамыз. Олар бізді алатта Асанға қарай апарып тастайды. Яғни бізде түсініксіз то Асандыва дейді, то первый микрорайон дейді, то коттеджный поселок дейді. Өзіміз білмейміз шыны керек. Мысалы, даже қарапайым скорый шақыртатын болсақ, бізге скорый срочный керек қой, то жолға байланысты келе алмайды, то аты қай жақта екенін білмейді, жүреді адасып. Ал Мичурин ауылдық округі әкімдігінде мәлім еткендей, мәселен Бәйтерек ауданы әкіміне таныс. Бірнеше рет халықпен кездесу өткізілген. Ал бұл округ Асан ауылына қарайды. Төрағасы жол мен жарықтандыру жоспарын жасап әкімдікке тапсыру тиіс. Содан кейін мемлекеттік сатып алу конкурсына қатысып, коммуналдық мәселелердің шешімін табуға болады. Мәселен Асанға қарасты бірқатар ауылдық округтерде жол мәселесі біріздендіріліп, көшелер жарықтандырылған. Қазір 10 шақты көшенің жолы салынуда. Мысалы, жол жоқ десеңіз, жолды тапсырмағанда, жолды тапсыру керек. Олар ештеңе тапсырып отқан жоқ. Оны ЖКХ білет, ол деген, я болмаса көше жарығын проектісін жасап, көше жарығын біздің балансымызға, біздерге тапсырса, ауылды округқа біздер көше жарығына ары қарай жаңағы неге салып, мемлекеттік сатып алу порталына салып, көше шамдарын сатып алғанда есепке қосамыз, тендер ойнатып, мердігерге
сыналамыз ұтқан мердігерге жақсы. Енді ол кісілер солай ештеңені тапсырмағаннан кейін электрожүйесін неге горсетке тапсыру керек, или батыс энергия тапсыру керек, сонда бәрін тапсырып балансына бергеннен кейін біздерге олар ұсынат қабылдап алыңыздар деп жергілікті атқарушы органға. Бұл ауылдық округ Уәлиев жеке кәсіпкерлігіне қарайды. Мұнда қоғамдық көлік қатынамайды. Қатты жел болса, жарық пен көгілдіротын өшіп қалады екен. Бір сөзбен айтқанда қарапайым халыққа жайлы жағда жасауға төраға жауапты көрінеді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласы жылыту маусымына дайындықты ширатқан. Бүгінге дейін жоспарланған жұмыстар шамамен 90%-ға аяқталған. Бұл туралы қала әкімінің орынбасары Жандос Дүйсенғалиев облыстық әкімдікте өткен аппараттық кеңесте мәлімдеді. Оралдағы жылу желілерінің тозуы жылға 54% құрайды. Қауіптің алдын алу үшін шағын шаһарда инфрақұрылымды жаңғырту жұмысы жүйелі түрде жүргізіліп келеді. 340 мыңнан аса халқы бар облыс орталығының жылу желісінде өткен жылыту маусымында айтарлықтай қауіпті апат болмаған. Ғимарат ішіндегі құбырлардың тарылып бітелуі тәрізді ұсақ-түйек ақаулар ғана тіркеліпті. Алайда олардың бәрі тұтынушыларды желден ағытпай-ақ жөнделген. Қалада жылыту маусымына дайындау штабы құрылып отыр. Бүгінгі таңда жылу электр орталығы бойынша жөндеу жұмыстарын орындаудың жалпы пайызы 60%. 137 миллион теңгені құрайды. Бұл қала бойынша 1210 үйдің 444-ті немесе 37% дайын. Қосалқы жабдық бойынша жұмыстардың орындалуы 61% кетен. Ал әлеуметтік нысандар жылту маусымын ерте бастайды. Бірақ өзіңіз білетіндей, бізде қалада одан бөлек проблемалық көпқабатты тұрғын үйлер бар. Бұл жатақхана түріндегі көпқабатты тұрғын үйлер. Оның саны бізде проблемалық учаскелер 14 ашықтан құрайды. Олар бойынша енді сөзіншіні ешқандай басқару формулары жоқ, КСКО сипаты деген сияқты. Аппаратты кеңесте одан әрі қарай әлеуметтік нысандардың жылту маусымға дайындығы пысықталды. Алдымен облыстық білім беру басқармасының басшысы аудандар мен қаладағы білім беру нысандары қазандықтарының дайындығын баяндады. Басқарма басшысы Елдос Сафулин үстіміздегі аптадан бастап құрылған комиссия аудандар мен ауылдардағы нысандар жұмысын бақылауға алған, маусымға дейін бірінші жылту қазандықтарын сатып алынатынын мәлімдеді. Облыс әкімі күні кеше тағайындалған жаңа басшының жұмысқа ширақ қарауын, қажетті шаралардың жаңа оқу жылына дейін дайын болуын қадағалауды тапсырды. Білім беру нысандары бойынша жылту маусымына 612 мекеменің 553 немесе 90% дайын. Бұдан соң облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Мадияр Өтешев емдеу мекемелерінің қысқа дайындығы туралы баяндамасын оқыды. Қалалық денсаулық сақтау ұйымдары жылту маусымына дайындық аясында ішкі жылту жүйелерді шаю мен қысымды тазарту бойынша жұмыстарды жүргізуде. Күзгі қысқы кезеңге дайындық паспорты осы айдың 10-шы қыркүйегіне дейін алынатын көрінеді. Қазталов, Тасқала, Телекзал аудандары медициналық пункттері үшін жалпы сома 1 300 000 теңге құрайтын 45 тонна көмір сатып алынды. Келісімшарттар нормативі бәрі жасалды. 4 аудан бойынша сол Бәйтерек, Қазталовқа ол 5-5 медпункттарымыз бар, Тасқала теректі 2-2 медпункттан. Батыс Қазақстан облысы энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының басшысы Мирас Мүлкайдың таратқан ақпаратына сүйенер болсақ, облыс аумағында 613 километр инженерлік желілерде күрделі және ағымдағы жөндеу жұмыстары жоспарланып отыр. Оның ішінде бүгінгі таңда 288 километрге жуық инженерлік желі жөнделген. 214 кешенді трансформаторлық станциялардың 118-ні ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіліпті. Электрмен жабдықтау жұмыстарын жылту маусымы басталғанға дейін толық аяқталмақ. Қажеттілігіне байланысты келесі жылға білім саласы мен денсаулық сақтау саласының объектілерін күрделі жөндеуден өткізуіміз керек. Қазірден бастап дайындаңыздар, есептеңіздер. Егер уақытында жасамайтын болсақ, ертең азып кетеді бұлардың барлығы. Содан кейін жаңа құрылыстар салуға тура келеді. Облыс әкімі Нариман Төреғалиев жылту маусымына дейін барлық жоспарлы жұмыстардың мақсатына жетуін сала басшылары мен аудан әкімдеріне тапсырды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында 3000-нан астам мектеп түлегі грант иегерлері атанды. Білім басқармасы мамандарының айтуынша, биыл 6400-ге жуық түлек мектеп бітірмек. Оның 3189-дан астамы жоғарғы оқу орындарында тегін білім алатын болады. Өткен жылмен салыстырғанда бұл көрсеткіш 5%-ға өсті. Былтыр грантқа түскендердің пайызы 55%-ды құраған еді. Сондай-ақ басқарма мамандары жергілікті бюджет есебінен конкурстық негізде білім беру гранттарына құжат қабылдау басталғанын хабарлады. Конкурсты облыс әкімдігі жанындағы комиссия өткізеді. Облыс бойынша биылғы жылы 93 білім беру гранты бөлінді. Осы облысқа қажетті мамандықтар бойынша.
енді 23 резидентура бойынша грант бөлінді. Бұл гранттарға осы біздің Батыс Қазақстан облысында оқыған түлектер қатысалады. 5-10 тамыз аралығында құжаттар қабылданады. Оралда 47 жастағы жұмысшы су тасқыны кезінде қираған көпірді жөндеу кезінде суға батып кетті. 6 тамызда Шаған өзендегі жаяу жүргіншілер көпірін жөндеу қалпына келтіру жұмыстары кезінде жауапкершілігі шектеулі серіктестердің бірінің қызметкері абайсызда көпірден құлап суға батып кеткен. 47 жастағы ер адамды құтқару мүмкін болмады, мәйіт судан шығарылған. Еске сала кетейік, көктемде бұл көпірде мұз кептеліп, салдарынан қирап қалған еді. Ауыл тұрғындары жергілікті билікке көпірді жасап беруді өтініп, бірнеше рет шағымданған, өйткені қаладағы жұмыс істейтін тұрғындарға қатынас айтарлықтай қиындап кеткен еді. Марқұмның мәйіті судан шығарылды. Аталған факті бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру жұмыстары басталды. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті, Орал қаласы полиция басқармасы, патрульдік полиция батальонының қызметкерлері Сұңқар Смарт қорғау жүйесі арқылы автомобильдер ағынындағы Hyundai автокөлігін анықтап жауапқа тартты. Тексеру кезінде оның облыс орталығының көшелерінде бірнеше рет жылдамдықты арттырғаны және 53 рет жол ережесін бұзғаны анықталды. Құқық бұзушы 2003 жылы туған Орал қаласының тұрғыны екені белгілі болды. Негізінен заң бұзушылықтар жылдамдық режимінен асып кетумен байланысты болды. Айыппұлдардың жалпы сомасы 1 300 000 теңгені құрап отыр. Тексеру кезінде оның облыс орталығының көшелерінде бірнеше рет жылдамдықты арттырғаны және 53 рет жол ережесін бұзғаны анықталды. Ауғанстаннан импортталатын сусындар денсаулыққа кесапат тигізуі мүмкін. Әсіресе балалардың зейіні мен белсенділігіне әсер етеді. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаменті өкілдері мәлімдеді. Мәселен, көршілес Қырғызстанда Royal газдалған сусынның құрамында зиянды заттардың шектен тыс мөлшері мен таңбалау сәйкессіздігі тіркелген. Қазіргі уақытта Батыс Қазақстан облысы аумағында департамент тарапынан сусын құрамы мен талаптарға сәйкестігі тексерілуде. Арнайы сауда орындарына барып мониторинг жүргізуде. Егер осы аталған тағам өнімі анықталған жағдайда, онда біздер кеден одағының техникалық регламенттерінің талаптарына сәйкес оларды зертханалық зерттеулерге тапсыратын боламыз. Бүгінгі таңда республика бойынша аталған сусынға сату тыйым салынған жоқ. Дегенмен де сатушы сататын орындардың кәсіпкерлерімен біздер осындай сәйкес келмейтін тағамдарды сату бойынша ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізудеміз. Түркістан облысының полициясы автокөліктен 47 дана мефедрон тапты. Есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері мен Ордабасы ауданының полициясы қылмыстың жолын кесті. Полицияның жедел әрекеттерінің арқасында Шымкент-Самара тас жолында күдікті Hyundai Tucson автокөлігі тоқтатылған. Тінту кезінде жедел қызметкерлер жүргізуші орындығының оң жағындағы қалташадан полиэтилен пакетін тапты. Пакетті тексеру барысында 47 дана мефедрон табылып тәркіленді. Қазіргі уақытта қылмыстық іс бойынша тергеу жүргізілуде. Күдікті қамауға алынды, оқиғаның мән-жайы анықталуда. Батыс Қазақстан облысында полиция қызметкерлері облыс тұрғындарын 100 миллионнан астам теңгеге алдаған алаяқты қолға түсірді. Орал қалалық полиция басқармасының қызметкерлері облыс орталығының 42 жастағы тұрғынды анықтап ұстаған. Ол өзін құрылыс саласының маманы, пәтерлердің иесі немесе делдал ретінде таныстырып, пәтерлерді сатып, рәсімдеумен айналса отырып, облыс тұрғындарының қаражатын иемденген. Алаяқты фактісі негізінде 7 эпизод бойынша қылмыстық іс қозғалған. Осы орайда тәртіп сақшылары тұрғындардан қырағы болуды және бейтаныс адамдарға сенбеуді сұрайды. Мәселен, Жаңақала ауданының тұрғыны 22 жылы оған 30 миллион теңге қаражатын аударса, Орал қаласының тұрғыны 2020 жылы үйді ресімдеу үшін 27 миллион жарым теңге ақшасын берген. Облыс тұрғындарына келтірілген залал сомасы 100 миллион теңгеден асады. Алаяқтық фактісі негізінде 7 эпизод бойынша қылмыстық қозғалды. Батыс Қазақстан облысының полиция департаменті тұрғындарға қырағы болуды және бейтаныс тексермеген адамдарға сенбеуді сұрайды. Танымайтын және тексермеген адамдарға үлкен соманы бермейіңіз. Сондай ақ телефон алаяқтарымен сөйлескен кезде қырағылық танытып мұқият болуларыңызды сұрайды. Орал қаласында жошылысының 800 жылдығына орай қоян-қолтық ұрыстан облыстық чемпионат өтті. 200-ге жуық спортшы қатысқан жарыс жеңімпаздары Өзбекстанның Бұқара қаласында өтетін республикалық кезеңге қатысу мүмкіндігіне ие болды. Қоян-қолтық ұрыс нағыз жауынгерлік сәркеттерде сыналған. Әлемдік жекпе-жек өнерінің арсеналындағы көптеген функционалдық элементтерді біріктіретін қорғаныс және шабуыл әдістерін үйретудің әмбебап жүйесі.
Уралда өткен облыстық чемпионат Жошы ұлысының 800 жылдығына орайластырылды. Ұйымдастырушылар бұл спорттың жастар арасында танымалдылығы артып келе жатқанын атап өтті. Это для нас знаменательный. Бұл жарыстың біз үшін алар орны білік. Бүгінгі жеңімпаздар республикалық кезеңде бақсынайды. Одан жеңген жағдайда Өзбекстанда өтетін әлем чемпионатына қатысуға жолдама алады. Батыс Қазақстан облысы аудандарымен Орал қаласының жас спортшылары, сынға түскен жарыстың ең жас қатысушылары 6 жаста. Солардың бірі Эмир Сабахат. Женіске үмітті білдірушінмен тілдескен едік. Бүгін мен осы қойын құтық жарысында бірінші орын алып, мен өзім 6 жастан анына қатысып жүрмін. Мен анамадан әлем чемпионымын. Мен өзім UFC чемпионым болғым келеді. Айта кетейік, бұған дейінгі республикалық чемпионатта батыс қазақстандық мөлдір Уахид бірінші орын алып, қазіргі уақытта Өзбекстанның Бұхара қаласында өтетін әлемдік додаға дайындалуда. Аружан Султанова, Олег Писаренко, Эльмира Рахмешова, Аймұрат Жағыпар, ТДК 42 телеарнасы. Тұрмыстық зорлық-зомбылық мәселесі туралы 7 тамыз сағат 19:30-да «Время говорить» бағдарламасында талқыланады. Жіберіп алмаңыздар. Бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі осындай. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім ұсынған Купер дүкені. Купер ерлер киімі бутигі. Сити-центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында. Және Азия-мол сауда ойын-сауық орталығының 2-ші қабатында орналасқан.